Түркістан облысы тағы бір зауытпен толықты. Енді отандық нарыққа облысымызда өндірілген ламинаттар шығарыла бастайды. Бүгінгі зауыттың ашылу салтанатына өңір басшысы Нұралхан Көшеров пен қала әкімі Әзімбек Пазылбекұлы арнайы келіп қатысты. Осындай инвесторларды біз қолдауымыз керек, осыларды біз үйренуіміз керек. Осындай кәсіпорындарымыз едәуір көп болу керек. Зауыт бір белдеу бір жол жобасы аясында салынған. Оның құрылысына 5 миллиард теңге инвестиция тартылды. Қазіргі жоспар бойынша кәсіпорын жылына 840 мың шаршы метр ламинат өндірмек. Айта кету керек, қазір зауыт 2 ауысыммен жұмыс істеп жатыр. Шикізаттың ең бастысы Текелі қаласынан келеді, қалған қоспалар Қытайдан келеді. Жаңадан ашылып жатқан бұл зауыт ламинаттың 2 түрін шығарады. Сонымен қатар дәл қазір 45 адамды жұмысқа алған, олардың 25-і жергілікті тұрғындар екен. Облыс әкімі кәсіпкерге алдағы уақытта бірлесіп жұмыс жасауды да ұсынды. Нарықтан арзандауын толықтай сізге бәрін жібереміз. Жалпы Түркістан облысы инвестициялық жобаларды жүзеге асырудан басқа өңірлерге қарағанда ілгеріде келеді. Мәселен, осы жылдың аяғына дейін Сайрам ауданында орналасқан тағы бірнеше зауыт құрылысы аяқталып, өз жұмыстарын бастамақ. Индира Мұратбайқызы, Мирас Мұратұлы, арнайы шындық ақпараттық порталынан.